Барлықтарыңызға сәлем, каналға тіркеліп, қолдау білдіруді ұмытпаңыздар. Бүгін сіздермен бірге қарапайым құймақты панировкаға аунатып, ішіне начинкамен жасайтын боламыз. Өте дәмді, ерекше болып шығады, міндетті түрде жасап көріңіздер. Алдымен қарапайым құймағымызды дайындап аламыз. Бізге 4 дана жұмыртқа қажет болады. Жұмыртқа міндетті түрде С1 санатында болғаны дұрыс. Дәміне қарай тұз салып, кейін 200 мл үй температурасындағы сүтімізді құямыз да жақсылап араластырып аламыз. Кейін 5 ас қасық өсімдік майымызды құямыз. Бұдан бізде 15-18 шақты құймақ шығатын болады. Алдын ала електен өткізілген 170 грамм ұнымызды салып барлығын араластырамыз. Ешқандай түйіршік қалмайтындай етіп араластыру қажет. Міне, көріп тұрғандарыңыздай, менде қатты қою да емес, және қатты сұйық та емес, осындай масса дайын болады. Осылай әр құймағымызға бір ожау көлемінде құйып, жай отта пісіріп аламыз. Бізде құймақтарымыз дайын, енді құймақтың салмасын дайындайтын боламыз. Бізге 300 грамм тартылған ет, 100 грамм пияз, 100 грамм болгар бұрышы, 50 грамм сәбіз және помидор қажет болады. Болгар бұрышы және пиязымызды осылай блендерден өткізіп аламыз. Кейін помидорымызды және сәбізімізді дайындап, қызып тұрған отта тартылған етімізді қуырып аламыз. 5 минут көлемінде қуырылғаннан кейін пиязымыз бен болгар бұрышымызды алып қосатын боламыз. Және помидорымызды, сәбізімізді барлығын қосып, араластырып, пісіріп аламыз. Дәміне қарай тұз бұрышымызды қосып, жай отта 15-20 минут көлемінде жақсылап пісіріп аламыз. Кейін барлығы дайын болғаннан кейін, осындай бізге панировочный сухари қажет болады және 2 жұмыртқа. Осылайша дайын құймағымызға 2 ас қасық көлемінде салмасын салып, орап, бірінші жұмыртқаға, кейін панировочный сухаримізге осылай аунатып аламыз. Осылайша барлығын жасап шығасыздар, міндетті түрде жасап көріңіздер, өте оңай әрі дәмді болып шығады. Таңғы асқа немесе кешкі асқа дайындасаңыздар да болады. Кейін осылай қатты отта қуырып аламыз. Осымен бізде дайын, өте дәмді, өте сочный болып шығады. Каналға тіркеліп, қолдау білдіруді ұмытпаңыздар. Алдағы уақытта бұдан да керемет рецепттермен бөлісетін боламын. Назарларыңызға рахмет.